Araplar есеп ғылымының иелері болмайтын. Әр айлардың ауысу күнтізбесін анықтауда және айларды есептеуде айдың қозғалуына және оның орын кейпіне сүйенетін. Ислам келген соң оны айқын және қолдануға оңай болғандығы себепті растап бекітті. Бұл туралы Аллах тағала былай дегендей. Ол сондай Аллах күнді жарық, айды нұр етіп жаратты да сендер жылдардың санын және есептерін білулерің үшін оған айға орындар белгіледі. Әрі ол ораза, зекет, қажылық сияқты парыз амалдарының уақытын белгілеуде негізге алынады. Әлі сол арқылы айт күндері де есептеледі. Әрі ол әйелдердің 3 ай, немесе 4 ай 10 күн сияқты күту, айдда мерзімін, немесе 2 ай үзбей ораза ұстау өтемін, немесе зекеттің бір жылдық мерзімі хаулды санаудағы негіз болып табылады. Олардың барлығы ай күнтізбесімен есептеледі. Аллах тағала былай деді. Олар сенен жаңа ай туралы сұрайды. Ол адамдар және қажылық үшін уақытты белгілеуде. Ибн Таймия біздің шариғатымыз алып келген бұл нәрсе ең кемел болып табылады. Өйткені ол айдың мерзімін көзбен көретін табиғи, айқын, жалпыға бірдей іспен белгіледі. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам жаңа айды көрумен оразаны бастаңдар және оны көрумен оразаны аяқтаңдар. Ал егер жаңа ай сендерге көрінбей қалса, онда оны 30 күнге толықтырыңдар деді. Ал енді жыл санауға келер болсақ, арабтар исламнан бұрын басқа үмметтер сияқты олардың барлығына ортақ болған, әрі олар ғана соған негізделетін күнтізбені білмеген. Әрі олар тарихи жыл санауларын жеке немесе өздеріндегі атақты, мысалы піл уақиғасы, немесе пайғамбарлықтың басталған уақиғасы сияқты уақиғаларға байланысты жазатын. Әрі мүміндердің әміршісі Омар ибн Әл-Хаттабтың Аллаху аразы болсын халифалығы кезінде күнтізбе арабтардың өзара келіскен ай күнтізбесіне сүйенетін, бірақ жыл санау пайғамбардың саллаллаху алейхи уассалям Меккеден Мәдинаға қоныс аударуы жылынан бастау алатын болды. Өйткені хижра, қоныс аудару бұл оның ұлылығының және қуатқа енуінің бастауы болды. Әрі бұл дұрыс таңдау болды. Сәхіл ибн Саидтен оның былай дегені жеткізіледі. Олар оны пайғамбарлықтың басталуынан немесе оның қайтыс болуынан бастап санамады. Тек оның Мәдинаға келуінен бастап санады. Әрі жылдың басы Мухаррам айының бірінен, яғни адамдар қажылық маусымын аяқтап, сапардың ауыртпалықтарынан дем алатындығынан кейін басталатындығы туралы көзқарас орнықты. Әрі хиджра күнтізбесі бойынша амал ету хиджраның 17-ші жылынан бастау алды. Осылайша хиджра күнтізбесіне сәйкес амал ету шариғатты және оның дара ұлықтығын ұстану әрі оның ерекшелігі мен тәуелсіздігі болып табылады.